Бисмиллахиррахманиррахим. Ассаламу алейкум аға. Армысыздар, тыңдарман көрермен қауым. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Бүгін 4 сәуір 2018 жыл. Бүгінгі тақырыбымыз, енді аға, жол жүріп келдіңіз. Жол соғыс туралы бір айтып кетсеңіз. Мынау қазір бізді көп жағдайда көп көп көрермендер көшеден болсын айтып, сізді көріп жатырмыз, көгілдір неге шығып жатсыз дейді да, бірақ айтқан болса, енді біз тікелей көгілдір эфирге, көгілдір экранға, мына терезеге шығып жатқан жоқ. Біз енді осы мына Айболат, сенің арқаңда мынандай халыққа танытып жатырмыз, ата жолының бір әйтеуір кішкентай бір тамшыдай болса да ақпараттар құйыла берсін деп. Соның бірі мынау, қазір былайды бізде қазақта сәуір деп атайды, екінші бір аты бар, ол көкек. Басқа айларда ондай жанама аты жоқ, осы айда ғана екі аты бар да, сәуір, көкек деп қатар аталады да. Себебі бұл ай, мына масхабшылар айтқандай, хижрамен хижрамен таң атып күн шығарып жатыр ғой. Хижрамен ешқашан таң атып күн шықпайды. Ол енді жаратылыстың заңы ғой. Оны қалай хижрамен таң атып күн шығады? Таң аттырып күн шығарып, бүкіл намазды сонысына тықты да, мына ібілістің бірінші ең басты несі уақыт тұрлайды. Уақыт деген емші, уақыт деген төреші ғой. Сондықтан адамзатта мына төрешілікпенен мына бірін біріне шипа беріп қуат қосып жоғалған кезде қалған нәрсені де ібіліс орындату оңай болады да. Міне қазір осы біз мына жақсы масхабымыз арқылы, осы кезінде масхабымыз енді шынында бұл енді кезінде оны бір қазір бір осындай деп айтқанмен, бірақ кезінде масхаб үлкен мына барлық ислам білімдерін жинастырды, исламның осы бір қуатын халыққа көрсете берді. Бірақ әр нәрсенің де өзі нәрсенің өзі тозады мінекей, уақыт өте өзі соған қарамаған, өйткені әр нәрсенің өзі қарама қарсылығы пайда болады да. Мысалы адам бір дәріні ішетін болса, сонан емделіп жүрсе, сонан біраз уақыттардан кейін ол дәрінің күші жойылады, өйткені оған қарама қарсы. Сол сияқты бұрынғы біздің уақытымызда аспиринмен барлық бас ауру жазылатын еді, енді қашқанда ешқандай да бас ауру жазылмайды. Міне осы сияқты мінекей ақпарат жойылды, міне уақытты ұрлатқан масхаб қазір қарама қарсы. Бір жағынан халықты мынау ұяттылыққа, алланың тануға шақырса, екінші жағынан біздің мына осы заманға сай біздің дініміздің бейімделуіміз, заманға сай біз осы мына өткенімізді бүгінмен қосып, бүгінімізді болашаққа жалғайтын жіпті үзумен айналысуда. Сіз енді оның себебі сәуір айы деген көкек деп атау себебі бұл пайғамбарымыздың мәуліт айы. Сондықтан мынау ағайындар, туысқандар, осы көрермендер, осы мәуліт айы құтты болсын. Бұл мәуліт айында біріншіден қазір біз мәуліт оқып жатырмыз, санаулаған адамдар оқытқан шығар. Әр адам жеке жеке мәуліт оқиды. Осы айда біз Мұхаммед пайғамбарымыздың шапағатымен жалғанамыз, яғни соның хабар келеді, оны міндетті түрде. Сонымен бірге жаңа қазір мына масхабшылар, діншілер қарашаның 19-ында Мұхаммед пайғамбардың туған күні деп хижрамен есептеп отыр да. Мұхаммед пайғамбарымыздың туған күні 11 мен 12-сіне қараған түні. Сондықтан осы айда бәрдеріңізді қараңыздар, жалпы қазақ елінде ғана емес, бүкіл әлем бойынша 11-12-сінен бастап бір өзгеріс пайда болады. Мысалы соны Москвада 11-нен 12-сіне қараған түні космонавт күні күн жылынады деп жатыр. Ол күн жылынады, ол космонавтика байланысты емес, алла тағаланың Мұхаммед пайғамбарымызды келтіргеніне дәлел. Мінекей осындай міне жақсылық пайда болады, көп нәрселер, шешімдер пайда болады. Көп мына біздің тілектеріміз, мына жасап жатқан осы әртүрлі амалдарымыздың қабылдануы да сол күндерге байланысты. Сондықтан енді мүмкіндік болса сол аруақтар құран оқып хатым шығару дегенді ұйымдастырса дұрыс болар еді, бірақ оны біз қазір оны айта алмаймыз санаулы ғана. Өйткені ел бірлігіміздің өзінің саясаты масхабпенен байланып тұр, қазіргі ел басқару саясаты дініміз. Ал енді кеше сапар жайына келетін болсақ, алдында айттық мынау ғылым мектебін ашық деп. Ғылым мектебі деген, ғылым деген ол үш тілменен бүкіл білімді жинап алып бір керемет болуымыз. Біз ғылым мектебі деген біздің адамдығымыз, екінші жағынан бір жындылығымыз бар, екі сипатты өмір сүреміз. Мына жын қара қуатпен байланысты, адамдық ақ қуатпен байланысты. Қазір адамдық ақ қуат өндіру қазақ халқынан жоғалды мүлде. Өйткені ол бірінші әйелдерімізбен байланысты, әйелдердің әдебімізбен, тәлім тәрбиеміз соған байланысты. Енді біздің ұрпақтарымызда өмірге кәдімгі қараланып келе жатыр, өмірге келіп жатыр да. Біз өйстіп өйстіп бір ғана қара нәсілге айналып жойылуға қарай, төменге қарай кетіп бара жатырмыз. Сондықтан алла тағала осыған бір шек. Неге, неліктен болып жатыр бұл? Неліктен болудың себебі не нәрсенінде? Адамды бір нәрсені, алланың бір заңдылығы, ол осыны
мына жадыға тоқып алу үшін Алла деген жұмсақ, мынакей бар нәрсені әуелі сол жұмсаққа айналдыру, Алла өзін айналдыру жарықтың екінші оны. Сондықтан оңтан жарықтан қатыны пайдаланды, қатыны пайдалансаң оны қарама қарсыны жаратқан, мінекей қарама қарсылықтың қосылу арқылы қатты нәрселерді пайда болады да, біз қазір осы мынау өлу дегеннің өзі, мысалы бізде рухани өлімдер, қазір рухани жаңғыру отыр ғой, яғни жұмсару, яғни біздің мінезіміздің жұмсаруы, мейірімділік пайда болу, яғни жұмсақтық дүниені көбейту, мысалы мінезде қандай жағдай болсын, сондықтан бір нәрсені кеңіту үшін әуелі сығу керек, мінекей ал оны сығу үшін әуелі кеңіту керек, әуелі кеңітіп алады сонан кейін сығады, сол кезде барып ол әйтпесе анау көн жібісе қалпына барады дейді қазақта бар ғой, ана қалпына өзі қайтадан барады да. Бұл неге мына қарама қарсылық, яғни иммунитет дегеннің өзі бәрі осыдан пайда. Енді біз осы заманда қазір бұрынғы заманнан мың жыл өткеннен біздің қазір сөзімізде, үнімізде, жалпы жаратылыс болмысымызда бәрі түрлі бөлек. Біз бұрынғы қазаққа ұқсамаймыз мүлде. Біздің әйелдеріміз бұрынғы аналарымызға мүлде ұқсамайды. Өйткені біз қазіргі қанша бір неғымын Алла тағаланың құдіретімен біз осы заманға бейім жаратылып жатырмыз да. Көрдіңіз бе, қазір осы заманға Америка халықтарының 250 жыл бойы жинаған нәрсесін біз бас аяғы бір 25 жылда меңгеріп алдық та, озып та баратырмыз мінекей. Себебі неге, біз соны дайын алып жатырмыз, дайын ақпарат жинап жатырмыз, яғни бізде қазір қаралық басым болды. Қара болғаннан кейін денеміз кішірейіп барады, адамдар қаралық неғылған сайын денесі кішірейе береді. Бұрынғы біздің аталарымыздың істейтін жұмысын біз қазір соның бәрін қазір техникаға атқартамыз. Біз қазір бұрынғы алып болған адамдардың істейтін жұмысын біз бірақ кранмен атқарта аламыз да. Енді ол деген заманның ықпалы ғой. Дұрыс қой, сол қуатты біз техникаға қарай көшірген сайын, анаған сайын, бірақ сол қуаттардың бәрін басқарушы біздің ақылымыз да, біздің ақтығымыз да жоғарылау керек. Бұрынғыдан көрдіңіз ба? Біздің оны жоғарылату үшін яғни білім керек. Білімсіз ешқандай, білім деген бар нәрсенің майы ғой. Яғни майсыз от жанбайды ғой. Сондықтан білім май. Егер де біз білім майды жағылмасақ, әлемде қазір семіздік неден пайда болып жатыр? Осы бұл білімді меңгеріп, оны амалға айналдырмаудан. Мінекей біз бүкіл әлемдердің бәрін білгіміз керек. Қазір тестіде балдарға қана әлемдегі пәлен әртіс қашан туды, мынау тұр деген сияқты білімнің бәрін керек емес нәрсені біліп жатыр да, ал бірақ оны ол амалға айналмайды, сол қалып қояды да, майға айналып жатыр. Мен семіздік дерті деген осы дертті қолдан жасап жатырмын. Сондықтан қазір ақыл жоқ ақпарат. Ақыл жоқ ақпаратты. Сондықтан енді ақыл деген нұр. Осылардың бәрін керегін пайдаланып. Мен жаңа интернет порталда жұмыс жасаймын ғой. Сонда деген жаңа біздің қасымдағы жігіттер сюжет түсіреміз ғой. Көзің тоңылмайды да. Өйткені әрбір неде жоқ, ақыл жоқ. Жай жаңағы жеткізу, кім қандай болды, кім қалай не істеді, сондай бір. Сондықтан енді біз енді қазір ойлаймыз, ақылды біз береміз дейді. Біз ешқашан ақылды бере алмаймыз. Біз ақылды егер де біз жарата алатын болсақ, ойды жаратуымыз керек. Өйткені ақыл ойдан туындайды. Ақылым дегеніміз ой. Мына ғылымды болу деген ойшылдық. Яғни айтқанда ол философ. Бірінші адамзаттағы мына ғылымның атасы философтар болу керек. Ойшылдық. Яғни сөзден бәрі басталатын болса, ойшылдық меңгеру керек. Егер де біз ағылшын тілін осы бәрі үш тілді менен біздің балдарымыз бәрі ойшыл болатын болса, ол қалай болған сонда? Ол мүмкін емес. Ол әшейін бір не болады? Бірақ үш ғылым деген үш түрлі ойшылдық, үш қуаттан пайда болады. Сондықтан қазіргі заманда бізге ғылым мектебі адамдықты қайттан қалыптастыру, яғни өткен тарихымызбен бүгінгі мінекей әлемнен алып жатқан біліміміз бар, жинаған өнерлеріміз бар. Енді осыны біз болашаққа енді өткізу үшін оны ақпараттық түрде біздің қанымызға, біздің жанымызға жазылу керек. Пайдалысы. Егер де біз осының бәрін қалдыра берсек, біздің балдарымыз біздің қателігімізді қайталай береді. Олардың қателігін келесі ұрпақтар үшін немереміз қайталайды. Немереміздің қатесін шөбереміз айтса, біз өзіміз өзіміз жойып жібереміз. Кәне бомба деген сол мінекей. Сондықтан біз не істеуіміз керек? Құдайдың қарғысына ұшырмаймыз ба? Иә, Құдайдың қарғысы деген біз қарғысы деген өзі қарғыс жаратып қойған, Құдай біз қарғыған жоқ, қарғыс жаратып қойған, қарғысты біз өзіміз іздеп табамыз да мінекей. Енді қазір қараңыздар, біз қазір осы жас балдар дұрыс өзінше өтірік, олардың әдет қылығы алатын білімі бөлек бөлу керек, берілу керек. Орта жастағы бөліп керек, енді мына елуден асқан үлкендердің үлкендікке тән қасиет ойын керек та.
бұрынғы біз жас кезімізде пайдаланған нәрселердің бәрін шығарып тастауымыз керек. Бізге керек жоқ оның бәрі. Ғылым деген осы мінекей. Мен жасымда ғылым бар деп ескермедім де, аятамыз айтқан, оны жастайымнан мен соны өлшеп алмадым. Уақыт келгеннен кейін соны мен өзімнің бойымнан шығарып үлгере алмадым деген сияқты, оны үлкен бір артында астарлы сөз бар. Сондықтан қазіргі заманда біз адамдық, яғни барлық біздің осы тапқан өнеріміз, шаруашылығымыз дұрыс ұрпақ, текті ұрпақты қалыптастыруға мінекей соған бізге жүйе қалыптасу керек. Яғни біздің ұрпақтарымыз керегін алып, керегін алмайтын, біздің қателіктерімізді қайталамайтын болып өсу керек. Көрдіңіз ба? Бірақ бұған қазір біздің әлемдік саясатымыз қарсы, біз қана шойлығар келіп, сондықтан қанша біз айтқанмен рухани жаңғыру үшін адам өлу керек та. Мінекей, рухани. Яғни өлу қалай өледі? Міне, рухани өлім деген ол сен өзің сол өлімге қарсы жүрмесең, сол өлуді қаламасаң, сен солға кете бересің, ешқашан сен рухани оянбайсың. Енді қарам, енді ол осыған келіп тұрмызда, сол кешегі біздің Қызылордадан ғылым мектебін аштық. Я ол не? Ол Құдайдың көмегімен. Құдайдың араласуы үшін ешқандай ғылым болмайды. Ғылым мектебін аштық. Ол қандай қазіргі? Енді бұл жағдай ең мен жазып отырмын. Аққу мына нелердің әйелдердің бәрі пер. Пер емес әйел жоқ. Пер деген не? Мына шайтаннан болған жын. Яғни әйел шайтаннан болған жынға айналады. Яғни қазіргі мына білімді әйелдердің бәрі ол перлердің бір сатысы. Яғни олар перлеріне қалай да мына еркектен үстем болуға, еркекті басқаруға, өзінің үстемдігін жүруге болады. Айналып келгенде Ибілістің айтқаны істейді. Мінекей. Енді тағы мына мұсылман перлері бар. Ол біздің қазіргі оранып алып, осы бес уақыт намазын оқып, кәдімгі жұртқа ақыл айтып жүргендер бар. Бұлдар да пері. Енді тағы да перінің түрі бар. Мысалы, дін істерінде отырған Айгүл Айнұр Әбсаттарова деген шашын жайып жіберіп жұртқа ақыл. Бұл да перлік. Қарап отырсаң, айтып отқаның бәрі дұрыс. Жазып отқаның бәрі дұрыс. Бірақ пер деген не сөз? Ісіменен амалы сәйкес келмейді. Мінекей. Осыны айтады. Перінің кезінде бізге әжелерім ұсқан бір қылық жасаңыз, ой, перінің асыраған баласы дейтін да. Яғни біз сол ана қылығымызбенен мына жалпы немізге сәйкес келмеген ол перге айналады. Енді перінің мақсаты не? Қалайда мына мойынға да ақпарат жауып, еркектерді басқару. Біздің ел мойынға қалай? Мойындағы ақпарат жауып тастайды. Мойын міне төбеден келетін жүрекпен жалғанып тұрған инде жасау бар. Жүрекпен екеуі жалғанып тұрады. Шәкәрім атамыз айтқан мындай несі бар? Ақылдың аяқ жүректе, басы мида деген. Ми мен жүректі екеуін тұратын құпия жол бар. Мына нейрондық жол. Сол нейрондық жолды жауып тастайды да, содан кейін ақпарат тұрлап басқарып отырады. Сонда оны мына орыстарда айтқан, мына еркек бас, әйел мойын деп. Осы мақалдың өзінде де үлкен не бар. Бұның бәрі неден басталады енді? Бұның бәрі әйелдердің жаның бас жүруінен. Міне, осы қазір сол жаның бас жүруінен ақырында келді де, енді тіптен кәдімгі шалбармен жүруге дейін келді де енді. Шалбармен жүру деген болды. Енді қазір енді бәрі жүреді ол деген. Енді не болды қазір? Біздің әйелдеріміз жалаң бас жүрген жыланға айналады міндетті түрде. Жалаң бас жүргеннен ол жас кезінде жалаң бас жүрді ма, оның ішінде жылан болады. Яғни жалаң бас жүрген әйелдер жыланға айналады энергетикті түрде. Суықтық, яғни мына қаталдық пайда болады да. Сонымен бірге мына қызғаныш, көре алмастық, іштарлық осылардың бәрі соның пайда болады. Енді екіншіні мынау кәні төмен етектің мына аяқты жылыстамаудан, етектіңаудан енді онан ыстықтық пайда болады. Ыстықтық, яғни төменгі жақ қарауат, қарауаттан ыстықтық, яғни жынығып атуден. Сонан енді не ол хайуандық, мына қаншықтық пайда болады. Енді сол шаруамен жүргенде де шалбармен жүр. Я қаншықтық пайда болады. Яғни ол өзің нәпсісін басқара алмайды. Қазір шалбармен жүретіндер өздерінің өйткені бас пен ара ажырап тұрғаннан кейін көшеде жүре алмайды, көттері тыртитып жүргенде көзін алып қашасың. Енді оны я не дегеннің бәрі кетеді, өзінің нәпсісін басқара алмайды. Сосын қазіргі ұят кетеді. Мына ойының бәрі сол. Ұят онда болмайды. Өлі. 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 Басқарылмайды. Өйткені ұяты болса, олай адам жүруі мүмкін емес. Мүмкін емес. Енді ұят өлгеннен кейін осы ғой енді рухани ол өлі, тірі емес. Енді ол тірге жатпайды, сондықтан ол кәдімгі сол мына қазір мына жастарымыз, қыздарымыз, мына ұлдарымыз қоғамда олар бір бірімен хайуандық тұрда бір біріне ашық болады. Яғни нәпсі арқылы ойланады да ана. Сол көзқарасың бәрі нәпсіменен, оны сыртындағы мына түр бейнесіне, бір десіне солай еді да, қосылады да, енді нәпсі қанағаттанған хайуандар
жылына бір ақ рет қосылады ғой. Я болса бір алты айда бір рет. Онда да қай уақытта өзі күйі келеді сол кезде. Осындай сол күйі басылған кезде, яғни мауқ дейді, мауқтар басылған кезде ажыраса бастайды. Қазір осы қоғамдағы бұл күн нәрсенің бәрі осыдан пайда болады. Яғни аяқтың қаралануы, содан кейін қазір міне бастың қаралануы. Мына перілік. Сон енді қазіргі енді айналып келгенде перілердің ең үлкені, ең жоғарғы дәрежесі әр қауіптісі ол қазір мына ата жолында. Сосын мына қасиетті көріпкелдер бар, мына емшілер бар, міне соларда. Ең қауіптісі. Иә, ол бұл енді неден басталды? Осының бәрі айналып келген қазақ деген ділі ең жоғарғы халықпыз біз. Біздің әйелдеріміз қуатты, ар-ұяттан қуатты болды да, ең соны Алла Тағала осындай сынақ салды, бізге еркімізді беріп қойды. Біз енді қазір әлемдегі ең жоғарғы періліктің барлықтарын жинап алдық. Қазақ халқында қазір. Соны кезінде Қиса пайғамбарымыз айтқан сұрағым ғой, сен сіз жерге түскен кезде қай жерге келесіз дегенде, қай жерде құзғындар көп болса, мен сонда боламын деген. Яғни олан не пайда болады? Олан не пайда болады? Еркектердің құзғындығы пайда болады. Яғни перінің басқаруындағы еркектің мейлі ол. Қазір біздің мына терроризм деп өзіміздің ана ата дәстүрімізге ұқсап, әр уақытта бұра терістеп, неше түрлі кәдімгі ой жорумен айналысып жатқанымыздың бәрі осы білімді қауымның ақын жазушыларының бәрі осылардың бәрі құзғындыққа жатады. Яғни біз анау ештемеден жиіркенбейтін қарға сияқтыға айналдық та, біз мәңгі өмір сүргіміз еді, қар ұзақ жасайды ғой. Сондай бізде пайда болды да, сосын біз ештемеден қазір жиіркенбейміз. Өйткені көшеде қыздарымыз осындай жиіркенбейміз. Мына құзғындық қандай болсын, мысалы ел биліктер жиіркенбейді. Ешқандай жиіркеніш жоқ. Қалай енді осыдан себеп қара, бұның бәрін енді айналып келгенде біз жоғалтып алдық, қазір масхабта айтылып жатыр ғой енді, мынау әурет жабу керек, не керек. Бірақ енді бұның білімі, білімін тағы қабылдатпайды. Әсіресе мына қазір шетелден келіп жатқан қазақтар маған көбісі сіз анайы жазасыз дейді да. Иә, анайы дейді да. Мен кейде мынау жыныс туралы не туралы көп нәрсені білім жазамын ғой, сол кезде анайы дейді. Енді айналып келгенде бұл анайылық емес, бізге қазір осы заманға сай қазір неше түрлі балдарымыз өздерінше өздерде мына көгілдір терезелерден, интернеттен, көп ғаламтордан бәрін өздері ақ біліп алып жатыр ғой. Мысалы қазір біз айтамыз енді әйелдің шашын ашуға болмайды, ол әурет дейміз бір ақ ауыз сөз. Әурет деген не ол? Болды, тыңдаттың қолын сілтей салады. Ал енді бұл енді криминалдық мына білімде Еуропада дәлелденген әйелдің шашының қимасы үш бұрышты, кесіндісі. Кесіп тексерген кезде үш бұрышты. Сол сияқты жыныс мүшесіндегі еркектің де әйелдің де жыныс мүшесіндегі шаштардың қимасы үш бұрышты. Иә, үш бұрышты. Еркектің шашы төрт бұрышты. Бұл жерде қылмыс жасаған кезде сонымен анықтайды. Ана жер шаш қалады ғой. Оны жасаған еркек пе, әйел ме? Көрдің бе? Соны енді және ол жыныс мүшесіндегі несімен ұқсас болады екеуі. Еркектікі ғана ұқсамайды. Еркектікі. Осының өзінде де мән бар ғой. Енді қара, енді ол арғанда жүн неден шығады? Мінекі осының кен. Жүн мына иістен шығады. Мына тербелістен пайда болады. Яғни шайтан менен жынның қосындысынан жүн пайда болады. Қазір біз мына осы жерді қамшылап жатырмыз. Біраздан кейін қарап мына еден тазартып қойып, қамшылағаннан кейін біраздан кейін уақыттан келсе мына жерде ұзын ұзын шаштар жатады. Мен бұрын қимасы қандай екенін білмеймін, бірақ білгім келеді. Ол үшін бізде қазір ондай не жоқ. Себебі неге? Соны адамнан шыққан иіс ана сыртындағы жабыстан көрісіндегілер мына жерге түскен кезде біз шарақпен аластаймыз, қамшылап жерге түскен кезде аурулар жоғары кетін, олар шашқа айналады, жүнге айналады. Қойдың етінің таза болатын себебінің өзі ол қойдың денесіндегі иістердің бәрі ана жүнге айналып кетеді. А жүні тықыр малдарда етінде ол қуаттылық болады, иіс көп болады. Жылқының етінде қуаттылық көп. Жылқының ол тықыр жүнді, ал ана жүнді малдар еті таза болады. Міне осының өзі ғылымда білім бар ғой. Енді сонан енді қазір әйелдеріміздің бұна басын ашып жүруі еркектің жыныс мүшесінен, әйелдің жыныс мүшесінен шыққан иіс әйелдің басынан шығады. Сондықтан ол үш бұрышты болады. Көрдің бе? Сасық иістігі, өткірлігі, жиілігі ұқсас. Сондықтан ғана әйелдің басының шашы жыныстың мүшесімен ұқсас болады. Сондықтан енді бұны көрдің бе? Інжілде қалай деген? Інжілде айтқан әйелдер көшеге жалаң бас шығатын болса, шашын тықырлатып алдырып тастасын деген. Қара міне, 2000 жыл бұрын айтқан. Енді бізде қазір қазақта бар, кезінде біз нелер ұрсып отыратын, ана тамаққа шаш шығып кеткенде аталарымыз кейде айтатын, бір үлкен кісілер, мынаны не үстіне аттаған ба дейтін да. Мен сол кезде бала қалды кезде таңғалатынмын, аттағаны несі деп. Сонда көрдім ба, ана шашты, әйелдің шашы түссе соны жыныс мүшесінен түскендей қылып қабылдайды. Ана бір сөзбен ақ
сол уақытта міне осы қазір осы білімді осындай білімдер тарату үшін бізге ғылым мектебін ашу керек. Яғни біз қазір біз жоғалып кеткен қаншама аталарымыз айтып кеткенмен олар біз осы заманға сай білімге айналдыра алмаймыз, енді оны таба алмаймыз. Өйткені осы жерде жазылмаған. Қазақта тұр. Сол үшін біз сол деректерді шығару үшін яғни кітап дейді. Кітапты оқитын ғылым мектебін ашуымыз керек. Ол аққу сұңқарлар. Бірақ сол аққу сұңқарлардың қазір 80-90 пайызы ең жоғары пиерге айналған. Ең қауіпті пиер. Қауіпті енді. Өйткені сені ол мына шариғатқа алып келеді. Сені намаз оқуға көндіреді. Сен зираттатады. Бірақ сен ғылымның қолын жауып тастайды.